Кеш жарық арнамыздың аяулы құрметті теле көрермендері. Эфирде шын жүректен шыққан ақ жарма тілектеріңізді жеткізетін Сазды сәлем, Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Ақ көңіл ағайынның ақ тілегін ақтаратын жүргізуші мен Жансая Қайымхан. Қазақстан Көкшетау телеарнасының ұжымы бүгінгі туған күн иелерін мерейлі мерекелерімен шын жүректен құттықтайды. Қуанышты күндеріңізде ең жылы да мерімді құттықтаулар көңілдеріңізден шығып, өмір сіздерді бақыт құшағында аяласын. Әрбір игі істер мен жаңа бастамаларыңызға тек қана сәттілік серік болып, отбасыларыңызға баянды бақыт пен бақ береке әкелсін. Сіздерге таза көңілімізден шыққан ізгі ниетімізді білдіре отырып, бақытты да баянды ғұмыр, жеңісті де жемісті күндер, қажымас қажыр қайрат, талмас талап жігер тілейміз. Әр қашанда дендеріңіз сау болып, көңілдеріңіз жайдары болуына тілектеспіз. Келесі орындалар әсем ән сіздер үшін. Қабыл алыңыздар. Сазды сәлем, Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы арқылы туған туыстарыңызбен жора жолдастарыңыздың қуанышты күнінде жылы лебіздеріңізді жолдауларыңызға болады. Сондықтан да бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Біздің мекен жайымыз Көкшетау қаласы Көйбышев көшесі 19-ші үй. Дүниеге келген әр сәби шаңырақтың бақыты іспеттес. Сәбидің сыңғыр күлкісі, бұлдыр тілі, тәтті қылығы жаныңа дауа. Ендеше әдеттегідей облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы?
біз сізді тыңдап тұрмыз. Бүгін қанша сәби жарық дүние есігін ашты? Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 5 қыз бала, 4 ер бала. Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Рахмет, Әсел Асылбекқызы, сізге зор алғысымызды білдіреміз. Бүгін жарық дүние есігін ашқан бүлдіршіндерге тек жақсылық тілейміз. Тұла бойы тұнған дарын және өнерлі, ақылына көркісай тартымды болып өссін. Осындай тәтті нәрестелердің құрметіне мына бір әсем әнімізді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Отан өз батырымен бай, отан қорғаушылар ел мақтанышы. Батылдық, ерлік, отан сүйгіштік, нағыз батырдың қасиеттері. Батыр болып дүниеге келмейді, батыр болып қалыптасады. Халықта ер жігіт ел үшін туады, ел үшін өледі деген дана сөз бар. Расында да от пен оқтың арасында қасық қандары қалғанша
бостандық үшін күресіп, осындай бейбіт өмір сыйлап, болашаққа аманат етіп қалдырған ата-бабаларымызға мың алғыс. Аманаттарын көздің қарашығындай қорғап жүрген арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты сарбаздарымыздың ерліктері ауыз толтырып айтарлықтай. Ендеше бүгінгі бағдарламамыз арқылы сарбаздар сәлемін жеткізуге рұқсат етіңіздер. Көкшетау қаласының 55-10 әскери бөлімінің сарбаздары өздерінің ата-аналарына, туған туысқандарына, ет жақын жора жолдастарына жалынды сәлемін жолдай отырып, оларды мерейлі мерекелерімен шын жүректен құттықтайды. Мен қатарда сарбаз атқыш Амандық Жаслан Бауыржанов 55-10 әскери бөлімінде қызмет етемін. Осы сәтті пайдаланып отырып, Оралдағы әке-шешеме, туыстарыма, бауырларыма сәлем жолдағым келеді. Және де осы әкемді келе жатқан туған күнімен құттықтап, оған қажымас қайрат, зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Дәл осындай рухты сарбаздарымыздың жылы лебізіне ортақтаса отырып, олардың туған туыстарына мына бір әсем әуенді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Na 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 na
Сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы туған туыстарымен ет жақындарыңыздың ізгі тілектерін жеткізуге әр қашанда дайын. Сондықтан да отбасыларыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ақ тілегін арқалаған ағайын, біз сіздерді асыға күтеміз. Арайла батқан әрбір таң мен нұрлана батқан әрбір кеш бақыт сыйласын. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше дейміз. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Сіздермен бірге болған жүргізуші мен Жансая Қайымхан.